қанды кек. Сырттан ұрған сойылдың екпінімен қатарлап жинаған жүк сусып барып құлады. Иван сасқалақтап Ыбыраштың көзін ала беріп, құлаған жүктің арасына кіріп кетті. 1 минуттың ішінде Ыбырашқа 1000 түрлі ой келді. Сатырлаған сойыл, айқай салған дауыс, бәрі де Ыбыраштың ойынан шығып кеткендей болды. Қазіргі минутте оның ойлап тұрғаны өзінің істеген шексіз қиянаттары, астамшылдықтың ұшына шыққандығы, езілген елдің бас көтеріп, жауар бұлттай түнеріп, айбынмен жер сілкіндіріп тұрғандығы еді. Бұл көп күні бүгінге шейін Ыбыраштың елемеген көбі, мұндай көп бар екен, мұндай бас қосып құдіреттенеді екен деп Ыбыраш еш уақытта ойлаған емес еді. Ойда жоқ нәрсе болды. Көптің түрі жаман, мақсаттары не? Ыбыраштың болыстығы ма, әлде майданға жігіт жіберме деп өтінбекші ме? Өтініші талай болып еді. Ыбыраш оның бірінде тыңдаған жоқ еді. Соны күшпен тыңдатпақшы ма екен? Босаға жақ жабық, сыр тілініп кетті. Екі көзі қанталаған біреу тілінген жабықтан басын сұқты. Бас таныс. Қайрақбайдың басы. Қайрақбайдың басын көрген соң Ыбыраш қуанбақшыда болды. Бірақ кенет өзгерді. Өткендегі ісі есіне түсіп қалды. Бұдан 20 жылдар бұрын Ыбыраштың оқып жүрген кезінде Қайрақбай жетім қалған болатын. Қайрақбайдың шешесі Айғаным, нәті кедей демесе, ажарлы әйелдің бірі болатын. Айғанымды әркімдер-ақ алмақшы. Бірақ Айғаным баласын тастап, туған туысқанын тастап, бай іздейтін болмайды. Сосын Айғанымды көндіре алмағандар Ыбырашты жағалайды. Ыбыраш тырнақалды қылып жұмысқа кіріседі. Айғанымды 10 қараға сатып, Қайрақбайды 5 жасар күнінде босағасына жатқызып, құлдың таңбасын басады. Сол Қайрақбай осы 20 жылдай қолында өскен, 20 жылдай салпақтап, Ыбырашқа еңбегін сіңірген осы. Қалқам Қайрақбай, керегіңді айтшы, не айтқаныңды орындайын деді Ыбыраш қалтырап. Қайрақбай тіл қатпады. Босағада тұрып, қанталаған көзін Ыбырашқа қадаумен болды. Кішкене келтекті оң қолына қымқыра ұстапты. Тістеніп, бойын ашу ыза кернеп тұрған сияқты. 1-2 басып Ыбырашқа жақындаған секілді болды. Ыбыраш та құр сүлде, не қыларын білмейді. Аяғына жығылып жалынсам ба екен, құшақтап сүйсем бе екен деп те ойлайды. Сөйткенше болмай, кішкене келтек ербең етіп көтеріліп еді. Ыбыраштың көзінің оты жарқ етті. Басы ауырған сияқтанды ма? Біреу су құйып жібергендей болды ма? Әйтеуір теңселіп құлап бара жатқанын бірақ сезді. Одан арғысын болдыр біледі. Біреулер құшақтағандай болды, біреулер аяғынан тартқан сияқтанды. Жылаған баланың, әйелдің даусымен әлем жыңылдап кеткендей секілденеді. Жабықтан түскен жігіттер аяғына қыл шылбырды салып, үйден сүйрей жөнелгенде, Ыбыраш көзін жалтыратып бір рет ашты. Бірақ не қылып жатқандарын айырып біле алмады. Қатты тартқан екпінмен үйден сүйретіліп шыға бергенде табалдырыққа басы тақ етті. Осыны ғана сезді. Осыдан арғысын сезуден Ыбыраш қалды. Биенің бір сауымы кезінде қара құрым топ тұс-тұсынан ыдырап, болыстың ауылы босады. Топ ыдырасымен жаңбырдың ашуын күтіп отырғандай, үйде тығылып отырғандар тысқа шыққанда алдымен көзге шалынған нәрсе көлдің жиегіндегі теңкиіп жатқан болыстың денесі мен жалыны басылып бықсып жанып жатқан кеңсенің орнындағы күлі еді. Басы аман жұрт
жағаларын ұстады. Бірін-бірі хабарландырып, ауыл-аймақ дегенше мың түрлі мәнерлеп, сырлап Ыбыраштың өлімін жыр қылып үлгірді. Бөлкебай үйіне келген соң, сандықтағы книжкасын алып, күнделік жазды. Сондағы жазғаны мынау еді. Мен де бардым. Болысты Қайрақбай сүйретіп алып шықты. Үйден шыққанда жаны шығар деп едім. Шыққан ыңғайда бірнеше шоқпар қабатынан тиді. Бас сүйегі мұлжа-мұлжа болды. Көлдің басына апарған соң, Қайрақбай атынан түсіп, қонышынан бір семсерді суырып алып, болысты жарып жіберді. Адам қарауға бата алмайды екен. Мен де іштерінде болдым. Іштерінде болғанымның өзі мықты ерлік деп білемін. 4 июль 1929 жыл. Каналым ұнаса, лайк басып, пікір жаза отырыңыздар.